Алға қазақтан. Қазір мына жерде жігіттер. Ерлан қалай? Әлдет бізбен жатты. Ерлан қалай? Аман сау, оған скорыйды екі рет шақырды. Осында? Осында, иә. Қабырғасына ма? Қабырғасына. Қабырғасына сындырып тастады деген рас па? Сынғаны күндісінен рентгенге түскен жоқ қой. Рентгенге түсірген, результат келген жоқ. Сындырған енді кім білсін, рентгенге түскен. Бірақ жүріп тұруы тыныс алу қиын болды, ол кісі. Марат дедік айтып. Уағалейкум ассалам. Мен екі аптада сұрастырмай маған айтамын. Құжаттағы есім Ермек. Енді құжаттарымыз қол білдірілмеді, бәріміз күн сау. Сізді бәрі Марат аға деп жаттап алған екен. Халқымызға рахмет. Ішінде жатқанда да ойлап жаттық. Алматы қаласында мына Лобачевский көшесіне белсенділер бүгін. Қаған болдар да шығады ғой қазір, а? Шығады, шығады. Тапсырып жатыр, іштері тапсырып жатыр. Руслан қалай екен аға, Руслан? Руслан аман сау. Емен ақын. Екі Руслан ба? Сау, иә. Ерлан екеуі бірге жатты. Ерлан екеуі ме? Қалай, жағдай жақсы ма екен? Жақсы ба, иә. 15 сутка жіберген, жіберген передачаның бәрі. Темекі аңызда кішкене қарсақ қалды, мен өзі таппаймын ғой. Анда темекі улап жатқан. Аға, азық түлік жеткілікті болды ма? Жеткілікті болды, иә. Мен бірнеше рет кіргіздім ғой, 4 рет кіргіздім. Құрал деген. Екі рет шөтке қалды, иә. Құрал айтса, содан кейін май. Мамай. Ол жаңалықтар бар, қазір сіздер естімеген жаңалықтар. Бар, иә? Иә, қазір. Не бір жаңалықтар отыр. Елдің экономикасы құлап кетті. Жолдардың бәрі түзеліп, нар үйде болып кетті. Кейініп жатыр ма қалған жігіттер сонда? Базар дейміз ғой, базар. Сайқал саясатты көрініс сол ғой. Нормально болды. Базар болды. Екі президент болды қазір бізде. Екі президент болды. Шал кетті ғой. Мен сендермен ойнамайын деп қалай, жақсы ма Ермек? Жарайды, өстіп өстіп жігіттер көбірек жиналып отырыңдар. Иә, мына жерде бүгін активистер жақсы жиналды мына жерде. Мына ненің спичкісін қалай жағушы еді мына? Сәлем достар, бүгін мына Алматы қаласының мына Лобачевский көшесінде, Жетісу ауданында мына жігіттер қамаудан шығып жатыр. Енді төрт жігіт өткендегі, Өскеменнен келген және екеуі Астанадан келген, соны күтіп алуға бүгін осы жерге келдік достарымызбен. Менің дауысым естіліп тұр ма? Бүгін енді белсенділер барынша көбірек жиналды мына жерге. Рахмет. Назерке, сәлем. Сандуғашын болады мына. Сәлем. Сол қазір енді мына кішігірім осылай тікелей эфирге алайын деген ғой. Қазір мына достарымызды күтіп аламыз да, бір пәтерге апарып орналастырамыз енді. Осы бір екі күнде кететін шығар. Бірақ ертең Алматы қаласында осы балаларды өткенде соққыға жығыпты да, ұстаған кезде. Соған байланысты ертең апелляциялық сот болады. Сол енді жағдай мынаның несін қалай жағушы еді жаңағы жарығын. А енді жаңағыдай айттық 93-тің конституциясын қайтарды. Бұл қайтаратын ол
жүрсің деп. Мен оқып тұрмын бәріміз. Аға, сізден бір кішкене сұхбат алсам бола ма? Болады. Е, мына жерде ат жөніңізді айт, мына жерде ана балдар Руслан қалай отыр? Кім? Иминахунов. Руслан. Иминахунов үшінші камерада отыр. Денсаулығы бәрі жақсы сияқты болған. Мен шыққанда по крайней мере. Сәлемдесіп тұрдық. Енді сөйлеткізбейді, конечно, бізді. Бірақ енді жаңа кормушка дейді ғой, кормушка арқылы айтып сәлемдесіп, денсаулықтарын білетін екі отырдық. Бәрі жақсы сияқты. Бұйырса ертең шығады ғой. Иә. Шығатын шығар, жақында ғой. Күтіп аламыз ғой тоже. Ол қанша тәулікке қамалды тұр Руслан? Сөзі білмеймін, 10 күн по-моему. Руслан Нұрханов шықты мына. Болат, сәл зонтигіңді ала тұршы анау. Руслан, қалай жағдай? Руслан. Руслан. Алға Қазақстан ғой, алға. Алға Қазақстан деп. Я боймау керек, боймау керек. Қайтпау керек. Руслан, қалай жағдай? Жақсы. Таныдым, таныдым. Рахмет сізге. Құрал. Исқал, Құрал деген сіз ғой. Рахмет. Берді шалдыңдар ма? Рахмет, алдым. Қалдыңыз жоқ. Сол мына қаншама құрмет көрсетіп жатырмыз алматылықтар. Бәрдеріңізге рахмет. Ол бүкіл Қазақстанның атынан сіздерге. Аш жатқан жоқ, бәрі жақсы болды. Алматылықтарға рахмет. Поддержканы күшті көрдік. Поддержка жақсы болды вообще. Былай жеткілікті болды ма? Жет, бәрі жеткілікті. Темекі бәрі жеткілікті. Темекі бәрі жеткілікті. Міне бір пакет темекі қалды ғой. Анда да мені Русланға да тастап кеттім ана ұйғыр жігітке. Темекі бәрі жететін дейді сол. Ол қашан шығады? Келесі передачкаларға қала берсін деп енді. Руслан қашан шығады? Русланда енді бір 6 сутки бар ғой деймін әлі. Қал жағдай жақсы иә. 5 сутки ма? Ол қанша тәулікке қамалды негізі? 15 сутки. 15 сутки. 15 ба, 10 ба? 15 сутки қамалды ма? 15-ке қамалды. Е, 5 сутка қалды ғой. А, болды я. А, 5 сутка, я думал, да. Сол қиын қуан. Мен менің бауырым. Келіншегің сені сұрап отыр мына жерде ше дәл қазір. А, сұрап жатыр ма? Сұрашын хабарласын деп шыға салсын. Е, хабарласам. Көш хабарласам. Жақсы. Бар. Ау. Қайтама хабарлас. Шығат еш шығып жатыр. Екеу шығады. Бір етпейді. Шығады. Шығады. Е, халқым былай енді. Айта бер. Адассам да енді арақшы бір алқаш болып адасып жүрген жоқпын. Немесе наркоман болып адасып жүрген жоқпын. Адассам елім деп адастым, жерім деп өлетін боламын. Сол ағайын. Рахмет. Міне қаншама. Мұна туды кейгізіңдер. Қазкім тосылай. Кедер ғана қалды. Сон жеде құдайдан тұрсыз сөзіңіз. Қазана түсіріп атыр ғой. Иә, иә. Біз 10 күн отырған үйрінде ана Талдықорғанда 5 бала қайда? Соны ат жөнін де білмейміз кімдер отырған. Вот соларды шығарып салуға ат салсақ, ауызбіршіліктен. Құдай қаласа оған. Аға, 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 Марат аға, Марат аға, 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 не дейміз енді Алматы халқына белсенді артына тұрайықшы артына бер тұрыңыз көп тұршы бер тұршы кім бер тұршы былай ауыз не деген заман ар жағынан түсіп жатыр иә иә
Я бәрің артында тұрыңдар, дұрыс я. Асқа, тұрыңдар шартына. Анеха, тұрыңдар, анеха. Аясы тұтқындарға бостандық. Бостандық! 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 Бол жетес, бол. Алаш, алаш. Алаш, тиштандыр, тиштандыр. Алаш туасында күншөңкенше сөнбейміз. Енді алашты ешкімнің қорлығына бермейміз. Амин. Алғыстар. Алғыстар басын осындай. Сіздерге рахмет. Отаным, елім, жерім деп жүрген сендерге рахмет. Сіз отырған кезде аз көп жеп көп болды ма? Алаша, бәрі жақсы болды. Тамағымыз тоқ, көлігіміз көк, уайымыз жоқ деп айтып болады. Құрал деген жұрт осы кісі екен. Сырттан бәрін сезіп отырдық. Әке қолдап қой. Үлкен рахмет сізге. Дана Жанай деген қыз, Аспандиярова ды дейді. Мамбот, Жамбот, Мамай деген жігіттер ма? Көріп тұр ма? Құрал! Оқысының партиясына кірмейміз деп жүрген, Жәкең, ра, енді кешіресіз. Бірақ ол партия дұрыс емес әлі айтады. Дұрыс емес. Мен өз басыммен, да қанша көкшәрікпін, сондықтан партияны қолданбаймын. Ата келді, көмекке рахмет. Тоқжан Қожалиева. Бұлай активистер жан жақтан көмектестік, Қазақстанның құртық көрінен бар ғой. Рахмет, өз бірлікте, өз бірлікте. Так, кім? Сіздің атыңыз кім? Қазақстан азаматтарына рахмет. Медет Арстан. Так, іште кім бар? Іште Файзулай Верлан бар, болды. Сосын Имал Акулов кім бар анау? Онда шығады. 11-11. Оны ма? Оны. Барша Қазақстанда 2 жылдан бері құрылған азаматтық қоғам, соның ауызбіршілігі болсын. Барлығым жер-жерден бірімізге біріміз бөлінбей, партияға бөлінбей, басқаға бөлінбей, ауызбіршілік болсын. Сол ауызбіршіліктің арқасында ғана біз жеңіске жетеміз. Диктаторлық режимді ауырдың үстімен, жеңілдің астымен жүріп жеңем деген ол далбаса. Болмайды, шығу керек. Өте табанды түрде күрес керек, табанды түрде. Сонда ғана жеңіске жетеміз. Диктаторлық жүйе 30 жылда әлемде аналогы жоқ жемқорлардың мектебін қалыптастырды. Бар жеткен жетістігі. Вокзалдың кассынан бастап министрлікке дейін жаппай біздің елде коррупция. Қазақтың мүддесін қорғалмай, қазақтың мүддесін сақталмай, қазақтардың мынау кедейлердің Қазақстан 99% қазақтар тентіреп жүрген, квартирада жүрген, басқада жүрген, ауыр жұмысқа жеңіл жүрген, басқа келген келімсектер. Осы біздің байлықты бәрін емденіп кетіп жатыр. Оның басты себебі ауызбіршіліктің жоқтығы ғана. Кешегі алаш арыстарда қасап кеткен ауызбіршілік, тағы да ауызбіршілік. Бірігейік қазақтар. Бізге шегінетінен жер жоқ. 30 жыл бойы алдандық, жетер енді. Бірігу керек. Ояну керек қазақтар, ояну керек. Менің айтарым Қара Ордаға мына алып келген қытайлық экспансиясын алып қайтсын, қаптаған қытайлар қайта қайтарылсын, алып келген заводтарымен қосып, сатылмаған бізде Қазақстанда завод балаға дейін сатылды, ең сатылмағаны жер қалыпты, жерден қолдан тартсын. Жер үшін соңына шейін барамыз. Сондай талап бар. Конституция қайтарылсын 93 жылға. Заң өзгерілу керек. Конституция қайтарылсын. Мына жаққа тұрыңдаршы, арт жағына. Халқым менің, 93-тің қайтарылсын. Конституция қайтарылмаса біздің мына күніміз күн болмайды. Жеріміз жер болмайды. Шетелдіктерге жем боламыз. Бүкіл қазақ алаштары. Бұл анау тұрған бастау бұл. Сол конституциядан біз бастау алып, ары қарай өзендей ағып, көлдей сіңіп, теңіздей толқуымыз керек. Бағдәулет, мына ұйықтап жатқан біздің күреспей жатқан халықтың мына күрескерлік қасиетін
жалпы біздің осы біздің халықты қалай оятамыз, осыған қандай ойларымыз. Оны адамның әр адамның сана сезімі өздеріне. Ішінде намыс ойын. Ішінде жүрегінде ұлтым деген намыс оянбай, ол көшеге шыға алмайды. Әр қазақ ішіндегі жүрегі қазағым деп намысы рух ояну керек. Міне сол кезде барып результат болады, сол кезде барып нәтиже болады. Болашақ ұрпақ тойлау керек. Болашақ өз жандарын емес, болашақ ұрпақ тойлау керек. Ертең жер соларға қалатын болады. Олар әлі сәби, мүмкін түсінбеуі мүмкін. Жастар да көп түсінбеуі мүмкін. Біз қазір ер азаматтар үлкен 30-дан асқан азаматтар түсіне білу керек. Көп біз негізі. Миллиондаған біз. 100-200 болса жарайды. Миллиондаған қазақ біз негізі. Бәрі жақсы өмір сүреді. Бәрі Назарбаевтың 30 жыл алдауынан режиміне шаршады. Бірақ бір ғана әрекет жетіспей тұр. Бір ғана әрекет. Соны өздері етектерін қолдарын бауырына жинап шығу керек, сол ғана жетіспейді. Мынау Қытайдың экспансиясы деген, экспансия деген қазақша отарлау. Біз оны кезінде Совет үкіметі кезінен бастап өтіп кеттік. Мынау кезіндегі 20-шы ғасыр қазақ жой жүре жаздаған ғасыр. Кезіндегі патшаның переселен кезінде қазақтың, орыстың губернияларынан көшіріліп әкелген орыстардың үлес салмағы 14-ші жылдың өзінде 35% болған. Француздың социологтары кезінде шығарып қойған мынандай мәселені. Егер жергілікті халықтың 17% келген келімсектер болатын болса, және де олардың тілі, діні, салт-дәстүрі жергілікті халыққа ұқсамайтын болса, жергілікті халық өзін оккупант етінде сезінеді деген. 14-ші жылы 30-30-дың арасындағы репрессия аштықтан қырылған кезде ол 50%-ға барған. Міне осындай тарихтың жойылып кетудің азақ алдында қалған қазақ әрең дегенде есін жинап алып, енді қайтадан сол қақпанға, сол грабляға қайтып Қытайға барып соқтықсайын деп тұр. Бұл не деген сұмдық? Қытайдың компаниялары Қазақстан жерінде налог төлемейді, салық төлемейді, босатылған деген не деген сұмдық бұл? Әмбе заңсыз жүрген өткенде анықталды ғой. Бұны тоқтатпай қайтадан барып соны қайталау, бұл енді тарихтың алдында мен білмеймін қалай айтуға болады. Кешірілмес қылмыс. Кешірілмес күнә. Сондықтан атқарушы билік ары қарай мемлекеттің дамуына үлес қоса алмаймыз десе, ары қарай іштеме істей алмаймыз десе, отставкаға кетсін. Берсін жастарға. Жастар жыл деп айттыңыздар ма, жастарға беріңіздер. Істейтін адам жетеді қазақ. Сол айтайын деген. Ерлан Файзуллаев шықты. Ерлан, алға қарап қой, Ерлан. Бер қарап қой, бір ауыз. Амандас адамдармын. Менің бір түсінгенім бар ма осы жатқан жерде? Олег сол. Комитет народный безопасности дейді ғой. Комитет Назарбаевтың безопасности сонсыз. Олар халықты қауіпсіздігін қорғамайды, халықты наоборот қорлайды екен. Соған көзім келді. Мен мысалы сонша ұрды, соққының алдына түстім. 3-4 рет скорыйғанмен қазір шамалы сөйлесіп ентігіп қала беремін. До того солай сындырып тастады. Сонда бізге қоятын кінәлері 405 пен ДВК-ны қолдаймын деп айтыңдар дейді. Мен өзі сол күні әжем қайтыс болды да кетемін деп отырған күні мен солай алып кетті. Енді сол жатып шықтық. Тепкілепті дейді ғой, тепкілеп. Тепкілегенде полный денем бәрі неге жібердің ба? Суретті шығардық қой біз. Рахмет, неге сонда адамдарды шығарып жібердік. Мына барлық передача шақыртқандардың адамдарының бәріне рахмет. Сендерге рахмет айтамын. Сендерге рахмет. Енді біздің не үшін отырып шыққанымызды білмеймін. Оян қазақ, оян деп Міржақыпты айтып кетті, Дулатты айтып кетті, Мағжанды айтып кетті. Солардың атына ат берді да. Енді біз оян деген сөзім үшін осылай 10 күн не қылып отырмыз. Ұлттық қауіпсіздік комитетіміз Назарбаевтың қауіпсіздігі қорғайтын комитет екен, мен соған көзім жетті. Сонда ДВК-ны қолдаймын деп айтыңдар деп ұрды ма сендер сонда? ДВК-ны қолдаймын деп соның митингіне шығамын деп не қылды. Алға. Ерлан, мына жерде саған Асқар Қайырбек деген кісі сәлем айтып жатыр. Зайсанның жоқтаушысы дейді, сен айтып отырсың. Асеке, ассалаумағалейкум. Құдайға шүкір, рахмет барлығыңыз келгендеріңізге. Іште передача жеткілікті болды ма? Ұзылан жақсы, 5-6 күннен кейін шығады. Воскресенье күні сағат 2-де шығады. Екеуміз бірге жаттық.
Бүшкөл бөлөк жатты биз Руслан экенибиз. А сендер Руслан экениң бирге жаттыңдар? Жок, бизге мынау Биржан, Биржан маган медетке тийишкен. Үшөөбүз болсо жакшылар, мына үлкөндөрдү самалып. Агамызды. Еще мени келип, мени келип осында. Отдельно чыгарып алып, эгер деди. Скорыйга келесе барсаң дагы да. Токтой турушсуң. Мына жерден тири чыга алмайсың. Скорый чакырма, эч кандай өнөң чыкпай осында жат деп солай болсо. КМБнын неси Марлен деген жигит солай келип кортуп кетти. Молдахмет, фамилиясы Молдахмет. Марлен Молдахмет. Адвокат жолукту го өткөндө өздөрүңө. Адвокат жолукту, ия. Болдун да, ким Ирлан? Эртең апелляция, жанагы апелляциялык соттарың саат 10:00. Кудай кааласа. Эртең сотко барасыңдар азанда. Азырча сендерди патерлериңе апарып тастайт сиздерге, патер дайындап койдук. Ия, эртең. Баарын келгендерге рахмат. Эртең жигиттердин апелляциялык соту болот саат 10:00. Агайын ортага. Бор сотта. Келиңиздер барлыктарыңыз. Ошол жердегилердин барлыгы 66 адрес. Ия, Казбек би 66 эстидиңиздер ме барлыктарыңыз? Ертең Алматы қаласында қалалық сотта осы жігіттердің апелляциялық соты. Жігіттер, бер, бер. Қалда қаңдар. Оңсыз дені бой күшінделер бұлай. Жарайды, достар, мен тікелей берді осымен аяқтаймын. Мұнда, жігіттер. Жарайды, мұнда отырып жатыр, мына жерде. Сау болыңыздар. Рахмет көргендеріңізге, қол білдіргендеріңізге. Каз. Тоқтай тұр. Бер қарасында қазір барлығы.